кішкентай кезден көп қиындықты көрді бұл. Осы бейбіттің кішкентайынан ауырғаны бізге өте қатты батты. Кейін берге дейін 5-6 класқа сыныптарды оқып жүргенде де бейбіт ауырып қап жүрді. Содан бұл бейбіт өзін спортпен өзін жазып алды деп ойлаймын. Ауырғанда да өте қатты ауырды. Дәрігерлерінің қолындағы венасын таппай, басындағы венасынан қағып кеткен күндер болды. Бала нашарлай бастағаннан кейін, реанимацияға жатқызғаннан кейін, өте жағдайы нашар болғаннан кейін мені шақырды. Мамасы келсін, мамасы қасында болсын, тағы қандай жағдай болып қалады деп. Сол кезде менде бірінші рет қорқыныш сонда болды. Не, 6 жасымда тайквондоға жазылдым. Себебі маған Брюс Ли жайлы фильмдер өте қатты әсер етті. Мен оның жанкүйері болдым. Сондай-ақ атақты Майк Тайсонның жекпе-жектерін көп қарайтынмын. Каратэден кейін дзюдомен айналыса бастадым. Одан кейін кикбоксинг көттім. Боксқа ерекше көңіл бөлуіме жерлесіміз Василий Жировтың 1996 жылы Атланта Олимпиадасында жеңіске жетуі әсер етті. Сол 13 класта боксқа өзім жеткізіп алып бардым. Одан сол бокста жүріп үлкен жетістіктерге жетті. Біз далада көп жаттығатынбыз. Қарапайым балалардың бірі болатын. Басқа балалардан айырмашылығы жоқ. Бірақ жаттыға бастағанда ерекше құштарлық танытты. Спортқа деген құмарлығы бірден байқалды. Ал өз ісіне берілген адамнан қашанда мықты спортшы шығады. Пакистанға жарысқа барды. Одан кейін сол жылы Индияға жарысқа барды. Африя-Азия ойындары өтті сол жерде. Сол жерде күміс жүлдегер болып қайтты. Сосын мен Қазақстанның чемпионы атанып, Филиппин еліндегі Азия ойындарына қатыстым. Сол жерде алтын медальға қол жеткізіп, Олимпиада ойындарына жолдам алдым. Бейбіт Шуменов фаворит болғаны рас, себебі ол өте еңбекқор адам. Мысалы, біз 2 сағат жаттықсақ, ол қалып, өзін тағы да шыңдайтын. Сол жекпе-жекте қарсыласыма жұмсаған соққым оның маңдайына тиіп, қолымды сындырып алдым. Өкінішке қарай, бәрі бірінші раундта болды. Әлі есімде, қолым қақсап кетті. Қайта соққылар жаудыра бастағаным сол еді, шыдатпай ауыра бастады. Екінші раундта бір қолыммен жұдырықтастым. Бірақ бар мүмкіндігімді пайдалана алмадым. Сол сәтсіздіктен кейін көңілім құлазып, бір шама уақыт депрессияға ұшырадым. Енді бейбіттің алған депрессиясы ол менің алған депрессиям деп санаймын. Бейбіт қалай қиналса, мен де солай қиналам. Бірақ енді бізде әкесі өте қайсар. Сол кісі бәрімізді алып шығады. Я 2005 жылы бокстағы карьерамды аяқтаймын деп шештім. Сөйтіп кәдімгі өмір көрдім. Пока не понял, что алайда бокссіз өмір сүре алмайтынымды түсіндім. Начал ходить на қайта жаттығуды бастап кеттім. Бірақ әуесқой боксқа оралғым келмеді. Мен қашанда Майк Тайсон, Мухаммед Али, Рой Джонс деп бір тұттым.
Олардың жеткен биіктеріне жақындай алатынымды біріншіден өзіме, сосын әлемге дәлелдегім келді. Атақты чемпиондармен жекпе-жекке шығу үшін кәсіби боксқа өтуді жөн деп шештім. Мен айтым сөйлеген, сен қалай барасың сен? Ағылшын тілін толық меңгерген емессің. Енді өтініш жасап қоймастан Америкаға немен кетті, словармен кетті. Мен бейбіт сол Америкаға кеткенде мен сонда сезіндім. Бейбіттің ересек жігіт болғанын, бөтен ел, бөтен мемлекет қалай қарайды болғанын, бұл қазақтың қара баласы тіл білмейді деп. Атанам Америкаға шығарып салып жатқанда есімде әкем құшақтап, жарайды балам, жолың болсын, Америкаға барып кел, саған 2 ай берем, әр қарай бәрі өз қолыңда деді. Айтады ғой, отқа салса жанбайтын, суға салса батпайтын деп, бұл сөз дәл бейбітке арналып айтылған. Ол ешқашан сынбайды. Америкаға келген күннен бастап, әртүрлі қиындықтарға тап болдым. 2 апта өтпей жатып, қайтадан кетіп қалғым келді. Бірақ әкемнің сөздері есіме түскенде, өзімді тежедім. Өзімді жігерлендіруге тырыстым. Интернет арқылы Америкадағы ең мықты бапкерлерді іздестіре бастадым. Сол арқылы кәсіпқой бокстың отаны Лас-Вегас екенін білдім. Лас-Вегасқа ұшып келген соң, KZ Event Productions атты компаниямды аштым. Бұл атауды интернет арқылы аударып, сөздікті қолданып, өзім ойлап таптым. Менің бастапқы мақсатым Америкада тәжірибе мен білім жинап, өз елімде қолданғым келді. Отандастарыма, жастарға көмегімді тигізсем дедім. Себебі бізде кәсіби бокс әлі толық дамымаған деп айтуға болады. Америкада 3 жекпе-жек өткіздім. Біріншісін Лас-Вегаста, екіншісін Флоридада, үшіншісін Теннесси штатында. Теннессиде 6 раундтық жекпе-жек өткізген соң, 10 раундтық жекпе-жек жасағым келді. Сөйтіп 4-ші жекпе-жегімді Қазақстанда өткізуге бел байлап, 12 раундтық жекпе-жек өткіздім. Негізі өте қиын шайқас болды. 4-ші раундтан кейін шаршай бастадым. 12 раундқа қалай шыдайтынымды білмедім. Бірақ бар күшімді, рухымды жинап, соның арқасында 12 раунд жұдырықтастым. Жекпе-жекте есеп бойынша жеңдім, барлық раундта жеңіс менде болды. Бірақ жекпе-жек аяқталған соң денсаулығым күрт нашарлап, жағдайым қиындады. Мені сол жерден ауруханаға алып кетті. Мен жүрегім шыдамайды бейбіттің бойын көруге. Мен балам қалай ойынға түссе, мен толқу үстінде боламын. 12 раунд маған өте өтпей кетеді. Өтпегендіктен мен ваннаға суды толтырып құйып алып, сол ваннаның ішінде мен күтіп отырып, сол жерден жеңілсін, ұтысын, жеңген бәрін сол ваннада отырып күтіп отырамын. Бұл өте ауыр спорт, бұл үлкен еңбек талап ететін спорт. Енді адам бәріне де көнеді ғой. Әрине біз қатты ойындадық. Готов. Мен шаршы алаңда өз өміріммен қош айтысуға дайынмын. Тек жеңіске қол жеткізуім керек. Себебі мен үшін ең басты нәрсе арымды, намысымды сақтап қалу. Қандай жағдай болмасын, тіпті көзімнен айырылып, қабырғам сынса да, мен оңай берілмеймін. 2008 жылы көзімнен жарақат алып, 2 жылдай сол көзім көрмеді. Енді бұл өте қиын жағдай болды мен үшін, әкесі үшін, мен үшін, біздің семьямыз үшін өте қиын болды. Біз сенсеңіздер осы бейбіттің көзін көрмей қалған ешқандай тосқа, керек десеңіз бірге туған туыстарымызға да айтпадық, жасырдық. Бірақ мен сендім,
Енді біріншіден денсаулықты ойлайсың ғой. Көзі көрмей қалса не болады екен? Жаңағы спортты қуа беріп, денсаулығынан айырылып қала ма? Абыройдың бәрін жететін нәрселерді көп нәрсе жетті. Әлемнің екі дүркін чемпионы. Әр адам қолынан келе бермейді. Мүмкін жетер деп ойладым. Оған қарамастан, 2010 жылы да бір көзіммен әлем чемпионы атандым. Оның басты мақсаты қалайда чемпиондық титулды жеңіп алу еді. Сол мақсатқа ол аз уақытта жетті. 10 жекпе-жектен кейін белбеуге қол жеткізді. Сол оқиғадан кейін мықты дәрігер іздеп тауып, көзіме ота жасаттым. Содан соң көзім көре бастады. Бірақ дәрігер жарақаттың ауыр екенін айтып, спортқа оралу үшін ұзақ уақыт кететінін ескертті. Өзі ойланып, жаңағыдай бір шешім келіп, боксты қояды. А біреу қой деп біреудің айтқанымен жүрмейді бұл. Ешқашан. 2012 жылы келесі жекпе-жектің алдында өте көп салмақ қуып, денсаулығым сыр бере бастады. Жекпе-жектің өтпеуі де мүмкін еді. Бірақ мен тәуекелге бел буып, Энрике Арнеласқа қарсы шығып, мексикалық боксшыдан басым түстім. Бір айдан соң бірнеше дәрігерге барып, денсаулығымды тексерттік. Бірақ олар диагнозымды дөп басып айта алмады. Сонда бәрінен үмітімді үзе бастадым. Өмірмен қош айтысатын уақыт болған шығар деп те ойладым. Сөйтіп, ата-анаммен, бауырыммен қоштасу үшін Қазақстанға ұшып келдім. Алматыға келгенде спортпен қоштасуым керек. Тірі қалғым келсе, спортты ұмыт деді. Мен ол тұжырыммен келісе алмадым. Денсаулығымды қалпына келтіргім келді. Бірақ дәрігерлер, ештеңе өзгерте алмайсың. Жағдайың өте нашар деді. Мен бұның бәріне қарсы тұрдым. Ішкі түйсігіме жүгіндім. Әртүрлі акробатикалық жаттығулар жасадым. Күреске деген махаббатым шексіз еді. Сөйтіп, Владимир Ткаченко деген досымды кездестірдім. Жақында ғана ауруханадан шыққан бет еді. Алғашқы кезде тіпті жай домалап қимылда ол үшін ауыр еді. Тез шаршап қалатын, тіпті өзін ұстай алмайды. Бірақ оның рухының соншалықты мықтылығы мені таңғалдырды. Оның орнында басқа біреу болса, бәрін тастап кетіп қалар еді. Шамамен 2-2.5 айдан кейін ол мүлдем басқа адам. Басқа қарсылас ретінде өзгеріп шыға келді. Мені қазірге дейін қой дейін балама. Қай ана баласын жекпе-жекке шығарып қойды. Мен балама бар ақылымды айтамын. Бұл енді бір осы боксқа әуестенді. Мен бұл боксты қоя алмаймын, мама деді. Мен бұның ең жақсы көретін, мен боксыз өмір сүре алмаймын деді. Енді бұның көзі көрмей қалған уақытта менің қандай жағдайда болғанымды мен сіздерге оны айтып жеткізе алмаймын. Ол өз кәсібінің нағыз маманы. Қандай жағдай болмасын, жаттығуды тоқтатқан емес. Бұл оның бойындағы ең мықты қасиеті деп білем. Себебі оның биік дәрежеге жетуі мен үшін өте маңызды. 2013 жылы Сан-Антонио-да бір ретте жеңіліп көрмеген Словакқа қарсы шықтым. Сол жекпе-жекті нокаутпен жеңдім.
Сол кезде маған Бернард Хопкинске қарсы жекпе-жекке шығуды ұсынды. Ол кезде денсаулығым әлі қалпына келе қоймаса да, ұсыныстан бас тарта алмадым. Себебі атаңызға айналған боксшымен алаңға шығу мен үшін мәртебе еді. Сол жекпе-жек үшін 26 келі салмақ тастадық. Бар күшімді салмақ тастауға жұмсағандықтан физикалық тұрғыдан шаршаң қедім. Нью-Йоркте өткен Бернард Хопкинспен. Сол кезде кішкентай балам Шыңғыссыз ондай сол жақтан. Папа, сіздің балаңыз менің ағам, мынау судыр болып жатыр. Обезбоживание, 26 килограмм салмақ қуған. Шаршалаңда денем өзіме бағынбай, зомби сияқты жүрдім. Ештеңе ұқпай, не істеп жүргенімді өзімде түсінбедім. Біз сол оқиғадан кейін, менің орташа салмақ дәрежесінде физикалық тұрғыдан жұдырықта салмайтынымды түсіндік. Сөйтіп, бірінші ауыр салмаққа өтуді ұйғардық. Бейбіттің шаршалаңдағы ең мықты жекпе-жегі оның Биджей Флористі жеңуі. Сөйтіп бірінші ауыр салмақты әлем чемпионы атанды. Ол тағы бір титулды жеңіп алады. Немесе бокстағы тағы бір жетістікке қол жеткізеді деп ол кезде ешкім ойламаған еді. Бұл ол үшін де, көрермендер үшін де тамаша нәтиже болды. Жекпе-жек тізгінін ол өз қолына ала білді. Биджей Флорес өте жақсы боксшы, сондықтан бейбіттің оны жеңуі үлкен жетістік. Қазағым, қазағым деген бір өлең бар ғой патриотизмге. Сол өлеңді жақсы көреді. Шымкент қаласында Ордабасы деген алаң бар. Бейбіт екеуміз ақылдасып, бейбітте сондай өзі не тырысады. Папа, біз сол жерде бір капсуладан салып, бір елге бір қызмет ретінде бір соны бірнеше сап берейік деп. Өзі Америка кетердің алдында капсуласын салып кетті. Соны 9 айда бітіріп, 2009 жылы 42 айында елбасы шақырып ашқызып, соны бүкіл халықты жинап, ол тәуелсіз монументті жер ана деген бүкіл жастардың халықтың жиналатын, демалатын жеріне айналды. Сол жылы елбасы еңбегімізді деп құрмет орденімен марапаттады мені. 2014 жылы соның жоғары жағында тәуелсіздік паркі салынды үлкен. Америкада мен тек жұмыс бабымен боламын. Сол жақта қалам, сол жақта өмір сүрем деп ешқашан жоспарлаған емеспін. Біздің елімізге, жерімізге ешқандай жер жетпейді. Халқымызда қандай тамаша. Бейбітке қолдау көрсеткенде әр түрлі сөздер айтып, айғайлай бастаймыз. Шыңғыс екеуміздің өз дәстүріміз бар, біз билейміз. Жекпе-жектің алдында бейбіт өзін қатты қобылжымайды, өзі саспайды. Сондықтан бізге де қасында айналасында адамдарға да оңайлауда. Мен жекпе-жекке шығарда Шыңғысқа туайымдайды. Сол себепті боксқа көп көңіл бөледі. Үнемі басқа боксшыларды зерттеп жүреді. Мен Шыңғысты қатты сыйлаймын. Себебі ол ағасының ойынын шынайы бағалайды. Біздің мықты қасиеттеріміздің бірі, бәріміз бір кісідей жұмыс істейміз. Бәріміз бір болғандықтан жеңіс те біздікі болады. Бейбіт 4-1 әлем чемпион тізе бүктірді. Олар Гриффин, Кампильо, Джоппи және Митчелл. Атақты қарсыластарға қарсы тұралды. Ол екі түрлі салмақ дәрежесінде әлем чемпионы атанған тұңғыш қазақ. 2016 жылдың мамырында титулымды қорғап тұрақты әлем чемпионы атандым. Сол кезде Лебедевте әлем чемпионы атанды. ВБА 42 айында
екеуміздің жекпе-жекке шығуымыз жайлы шешім қабылдады. Сөйтіп, мен маусымда жаттығуға кірісіп кеттім. 42-ті жекпе-жекке дайын болдым. Тіпті, кездесетін күнді де белгілеп қойған едік. Бірақ Лебедев менімен кездесуден бас тартты. Сосын қарсыласымды ауыстырып, жекпе-жекті сәуір айына белгілеуге тура келді. Сол жекпе-жекке мен күні-түні дайындалып, 400 спарринг өткіздім. Соңғы спаррингте Бейбіттің жағы көзіне зақым алғанын білесіздер. Одан кейін жағы көзіне екі операция өткізді. Енді мен ойладым, бұндай жағы спортты қуа беріп, денсаулығынан айырылып қала ма? На тот момент карьерамның аяқталғанын жариялағанда, мен бәрінен қажи бастап ем. Эмоциялық тұрғыдан. Себебі үнемі өзіңді бір қалыпта ұстауым керек. Залдан шықпай жаттығулар жасауым керек. Өте қиын болды. Сөйтіп, бокспен қоштасамын деп шешіп, бокс жайлы ойлауды тоқтатуға тырыстым. Маған үлкен үзіліс керек болды. Мен бокс жайлы бағдарламаларды қарамауға тырыстым. Тіпті жаңалықтарды да оқымадым. Әлемді аралап, демалып, өмірдің рахатын көргім келді. Менің ол ойым деген өте... Мен оны жеткізе алмаймын, менің ойымдағы нәрсені мен... Бұл бейбіт боксты тоқтаған уақытта ол ойдан кететін шығарым деп ойлаймын. Бірақ мен күні-түні ойда жүретін әйелім. Мен ойсыз жүрген күнім жоқ. Бокс өнер, ғылым. Мәселе тек күшті, не шапшаң болу демес. Немесе, жас болуда басты нәрсе емес. Бұл спортта тәжірибеңе сүйене отырып, техникаңа жүгініп, қарсыласыңның мықты қасиеттерін жоққа шығаруға болады. Сондықтан күшті деген қарсыласың бір сәтте әлсіз боп шыға келуі де мүмкін. Бейбітке мен боксы неге қоймайсың десем, бұл бокс, бұл әдемі, бұл спорттың ішіндегі ең әдемісі бокс дейді. Бұл мама дейді, барлық жан жақты тәрбиелейтін бокс дейді. Мені осы бокс тәрбиеледі деп мені солай жұбатады. Сонан кейін мен де боксты солай құрметтеймін. Ол спортқа ораламын деп телефон шалғанда, мен бірден біргемін дедім. Сол кезде менің қандай қуанышты күйде болғанымды айтып жеткізе алмаймын. Әрдің қолының келе бермейді. Бұл да енді әлем бірінші еркін чемпион ол, енді бұл да Құтайдың берген бағы деп айту керек. Бағы деп айту керек. Оны қолдау керек. Енді бұл патриот. Елді балдарды өсірсем деп жүрген ол патриотқа жатады. Ол гений. Өте білімді, мамандығы заңгер. Бизнесте де үлкен жетістіктерге жеткен. Оның бокстан басқа да қызығушылықтары жетіп артылады. Бірақ соған қарамастан, оның боксқа деген сүйіспеншілігі бәрінен басым. Сондықтан ол спорт шыңына жете алды. Ол әлі де шаршаланға шығады. Мен үшін ол бірегей адам. Еліміздің атын ол әлемге талай танытады деп зор сенімен айталам. Уақыт өте келе түсінгенім, маған тек бір мезет бокстан алыстап, демалу қажет болды. Қазір өзімді жақсы сезінем. Кәсіби бокста биіктерді бағындыруға дайынмын деп айталам. Сен қашанда жекпе-жекке дайынсың. Қарсыласуға дайынсың. Алаңға тек жеңу үшін шығасың. Басқа нәрсенің бәрі сені қызықтырмайды. Ішіңнен жыласаң да сыртыңнан білдірмейсің. Тек балаға көмек бересің, қолдау бересің.
дұрыс сенікі балам деп әр уақытта балама күш жігер беріп отырамын. Тек балама жетістіктері, істеген еңбектері алға баса берсін, тек жемісті болсын, жеңіспен оралсын деп соны тілеймін, балама сәттілік тілеймін. Фильмнің соңы 2018 жыл.